Қайырлы күн, достар! Бұл диктатура закона арнасы. Біз заң туралы айтып отырмыз. Коллекторлар әрдайым қазақстандықтардың мазасын алуда. Әрине, бұл жаңа жаңалық емес. Бірақ олар мұны қалай жасайды, және бұл жолы не ойлап тапты, бәрін білу сіз үшін маңызды. Ал кеттік! Сіздің алдыңызда біздің подписчигіміз жіберген коллекторлық агенттігінің хаты. Мазмұнына қарай, хат Шымкент қаласындағы номер 46-шы мектеп лицей басшылығына жіберу үшін дайындалған. Онда қарыз алушының банк Home Credit акционерлік қоғамында мерзімі өткен несиесі бар екендігі туралы айтылды. Біз осы хаттың келесі мәтініне назар аудардық. Тыңдаңыздар. Ұлттық банк қызметінің қорытындысы бойынша өткізілген кеңесінде Қазақстан Республикасының президенті Тоқаев мырза несие төлемеу бұл әрбір азамат үшін қылмыстық жауапкершілік ісі. Онда не кредит төлемесе борышкер соттала ма? Біз мемлекет басшысының айтқанын мұқият қадағалаймыз. Бірақ мұндай сөз айтылған жиналысты еске түсіре алмадық. Мұндай мәліметті тексеру үшін біз өз тарапымыздан президент әкімшілігіне ресми түрде сауал жолдадық. Біз мемлекет басшысының атынан коллекторлық агенттік тарататын ақпаратты растауды немесе теріске шығаруды сұрадық. Біздің сұрауымызға келесі жауап берілді. Президентіміздің баспасөз хатшысы Берік Уәли сауалда келтірілген дәйекі сөздің президент Тоқаевқа жатпайтынын хабарлады. Тиісінше, коллекторлардың жазған хаты жалған болып шықты. Несие төлемегендер қылмыстық жауапкершілікке тартылатыны туралы президентіміз айтқан жоқ. Ай, коллекторлар, қашан ондайды жалған ақпаратты таратуды қоясындар? Фантазияларын бітпейді екен. Осы бейнені қорытындылай келе, жұмысшылар мен жұмыс берушілер ондай хаттарға сенбеңіздер. Коллекторлардың мұндай әрекеттері заңсыз. Ал Home Credit Bank және құзыретті органдар бұл коллекторлық агенттігіне шара қолданатынына үміттенеміз. Әзірше осы. Сау болыңыздар!